Тимур Кулубаев тасқын салдарын жою үшін 30 миллиард теңге бөлет. Қаражат Атыраудағы тұрғын үйді реконструкциялауға және салуға, инфрақұрылымды қалпына келтіруге, сонымен қатар табиғи апаттан зардап шеккендерді қолдауға бағытталады. Жұмыстар келтірілген залалды есептеп болған соң бірден қолға алынады. Су тасқыннан зардап шеккен азаматтардың қайғысына ортақпын. Біз алғашқы күндерден бастап тасқыннан зардап шеккен аймақтарға көмек көрсетудеміз. Президент Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың басшылығымен барлық қиындықты бірге еңсеретімізге сенімдімін. Соңғы кезде Тимур Кулубаевтың компаниялар тобы президент бастамаларын қолдауға әрі қайырымдылыққа 85 миллиард теңгеден астам қаржы бағыттады. Оның ішінде топан сумен күреске 1,5 миллиард теңге бөлді. Халық банк қазақстандықтардың елдегі тасқыннан зардап шеккендерге қаржылай көмегін аударалатындай арнай шот ашты. Қосымша арқылы әлі де тиісті қолдау білдіруге болады. Президент ірі бизнес өкілдеріне қысылтаяң шақта зардап шеккендерге қол ұшын созыңдар дегені сол ет. Қазақстан халқы қорынан бастап біраз кәсіпкер су шайып кеткен өңілерге ақша аударды. Тоқаев сондай-ақ Forbes тізіміне кіретін ірі кәсіпкерлерге де нақты жауапкершілік жүктелетінін жеткізді. Күні кеше Каспий.кз-тің негізін қалаушылар Вячеслав Ким мен Михаил Ламтадзе 20 миллиард теңге бағыттады. Сондай-ақ еліміздегі ірі кәсіпкердің бірі Болат Өтемұратов 10 миллиард теңге бөлді. Қомақты соманы отандық компанияларда аударды. Олардың қатарында мемлекеттік және жекелеген қорлар, екінші деңгейлі банктер мен ірі өнеркәсіп орындар бар. Мәселен, Самұрық-Қазына 15 миллиард, Қазақстан халқына қоры 5 миллиардын еселеп 10 миллиард теңге қылып жіберді. Қазатом өнеркәсіп 3 миллиард теңге бағыттаса, халық тобы 1,3 миллиард теңге аударды.